Бүгін Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің жалпы тәжірибелік дәрігер мамандығының 6-шы курс студенттері университет алдына жиналды. Студенттер объективті құрылымды клиникалық тексеру емтихан тапсырмаймыз деп отыр. Себебі бұл пәнде жинайтын балл олардың болашағына кері әсерін келтіруі мүмкін. Біліміне сенген студенттер жоғары балды алып шығуға шамамыз келеді дейді. Әйтсе де болашақта резидентураға тапсырған сәтте бұл пәнде жинаған балымыз кері әсерін тегізіп түсе алмай қаламыз деп алаңдап өз наразылықтарын білдірді. Бүгінгі жиналып отқан басты мәселеміз бұл, яғни қасымдағы болашақ әріптестерім айтып өткендей ОСК мәселесі бойынша. Яғни біз бұл ОСК-ны мүлде тапсырғымыз келмейді. Себебі біз осы бір жыл 6-шы курс, яғни бір жыл бойы біз 14 пәннен емтихан тапсырдық. Сол кезде біз өзімізге тиесілі GPA-ді жинадық. Ал енді 25 минуттық ОСК сол біздің тапсырған емтихандарымыздың 50% шегеріп тастайын деп жатыр. Сол себепті біз GPA-міз төмен қарай түсіп кететін болғасын, соған алаңдап жиналып отырған жайымыз бар. Ал оқытушылар болса, бұл жансақ пікір дейді. Университет талабына сай олар бұл пәннен емтихан тапсыруға міндетті. Егер олар арнаулы, яғни жедел коронарлы синдром, жүрек өкпе реанимациясы, травма кезіндегі көмек, коммуникативті дағдылар, анафилактикалық шок пәндерін қамтитын объективті құрылымды клиникалық тексеру емтиханын тапсыру керек. Себебі бұл студенттер болашақ дәрігерлер. Ал олар арнаулы емтиханды тапсырмаса, ертеңгі маман білікті болып шықпайды дейді. Университеттің өз академиялық саясаты бар. Ол болашақ адам жанын ажалдан арашалап алатын әрі абзал, әрі адал азаматтарды көру. Өйткені дәл осы мамандық иесін ауыр міндеттер, жауапты кезеңдер күтіп тұрғаны анық. Білім беру сапасын арттыру мақсатында университет өзінің емтихандарын ұйымдастырады. 6-шы курстан кейін студенттерде жалпы емтихандардан басқа жылдық аттестация бар. Бұл жылдық аттестация бұларда тәжірибелік дағдыларын анықтауға бағытталған. Осы емтихан арқылы біздер олардың қаншалықта олар болашақ мамандыққа дайын, тәжірибелік өздерінің көрсеткіштерін, біліктілерін қалай дәлелдей алады деген сондай мақсатта өткізілетін емтихан. Барлық университеттің жасап жатқан шаралары, олардың емтихандары, бұлардың барлығы да студенттердің игілігі үшін. Күні кеше 6-шы курста оқитын 135 студент объективті құрылымды клиникалық тексеру емтихан тапсырды. Ең орташа балл 85 балды құрайды. Әрине, тапсыра алмағандар да бар. Олар дайындалып келіп қайта тапсыру керек. Айта кетейік, Қазақстанда медициналық жоғары оқу орнының ақылы бөліміне түсу қиындамақ. Министрліктің пікірінше, медициналық жоғары оқу орындарында студенттер тым көп. Бұл білім беру ұстарының шамадан тыс жүктелуіне және білім сапасының төмендеуіне әкеліп соғады екен. Гиппократ антын қабылдаған соң ақ желеңді абзал жандардың білімді болуы маңызды. Білікті де, білімді, қайырымды да, қайратты дәрігер қоғамымызда мол болсын десек, аталмыш мамандық таңдаған жандар сыннан өтуге қашпауы тиіс. Әйдік, Жан Қызыл, Батыр Көшов, Тәулік.